Қазнетте Қапқарашқаның экс-ғашығына деген халықтың қызығушылығы бәсеңсімей тұр. Жанардың жалпақ жұртқа жария қылар жаңалықтары да толастар емес. Хамитованың ендігі қадамы екінші мәрте тұрмыс құрып қалындыға тану. Жанар 10 жылы отасқан отағасымен 2018-дің 26-шы желтоқсанында ресми түрде ажырасқан. Хамитованың қосулы бар, бірақ екі ерлі зайыптылардың ортақ шешімімен атыстарлар әкесінің қолында қалыпты. Жиі кездесіп тұрамыз, балалар мектептен таңнан кешке шейін оқуда. Жоқ, ошақта. То есть, мен күйеуім, они полностью оплачивают все учебы, шахматы, не шахматы, они везде ходят. То есть, скалолазание, там все, что вот дети хотят, вот все капризы, допустим, мой бывший муж все исполняет. Вот сейчас они уехали за город. Жалғыздықтың жаратқанға ғана жарасатын Жанар жақсы білет. Алғашқы некесі сәтсіз аяқталған бикешті, енді екінші мәрте тұрмыс құру ойы жиі толғандырып жүргенге ұқсайды. Жоспарда бар, но я не знаю, все красивые, елки, не знаю. Я прям не могу. Очень много, вы не представляете. Вы не представляете. Я только вот, как еще с Турции ушла, ну, когда мы же там расстались с мужем, в Анталии, когда жили. У меня столько было предложений, и я думаю, господи, да, да, кого бы? Дайынмын. Қиын кезде Хамитоваға қамқорлық танытқан сиви. Жүрегі жабырқаулы Жанардың алдағы өміріне Махмуттың қызы да қатты алаңдаулы. Бәріміз әйел адамбыз ғой. Әйел адам бір-бірін түсінеді. Иә. Әрбір қалай болады, қыз баланың тағдыр тұрмысқа шыққаннан кейін оңай емес. Ол қандай жерге шықса да оңай жол болмайды. Бірақ Жанардікі өзгеше, ол жалғыз тұрмысқа шыққаннан бастап емес, кішкентай кезінен мен естім бойынша тағдыр жолы оңай болған жоқ. Бүгінде қазақтың қос қызы сырлас құрбыға айналған. Махмудидің ендігі мақсаты Хамитованы құтты орнына қондыру. Бұны тұрмысқа бергенше мен өзім ант беремін. Жауаптымын деп, Құдай қаласа. Сондай ақ тағдырдың тауқыметін тартқан Жанарға өмірде қолдау көрсеткен CV өнерде әнші бикешке продюсер ретінде де жәрдемдесіп жүр.